Баршаңызға қайырлы күн, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен вупипай пирожныйын дайындаймыз. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Ең алдымен бөлек ыдысымызға 50 грамм сары май және де 70 грамм шоколадты ерітіп аламыз. Шоколадты водяной баняға немесе микроволновкада ерітсеңіздер болады. Таза құрғақ ыдысымызға 2 жұмыртқаны жарып және де қантымызды қосып миксерлейміз. Миксердің ең алдымен төменгі жылдамдығынан бастаймыз, содан соң арттырамыз. Біздің массамыз әппақ болып көпіргенше және де 2 есе ұлғайғанша миксерлейміз. Енді ерітілген шоколадымызды қосамыз және де толықтай араласқанша араластырамыз. Миксердің төменгі жылдамдығымен араластырамыз. Енді құрғақ қоспаларымызды қосамыз. Менде алдын ала електен өткізілген ұн, разрыхлитель және де какао барлығын міндетті түрде електен өткізіп қосамыз және де толықтай араластырамыз. Осымен вупипай пирожныйының қамыры дайын болды. Енді өзімізге ыңғайлы болу үшін қамырымызды кондитер қапшығына құямыз. Дайын болған қамырды осылай противенге құямыз. Корждардың арасын мен сияқты жақын құймаңыздар, піскен кезде бір-біріне жабысып қалады. Барлығын құйып болған соң енді қызып тұрған пеште 180 градуста 10 минут пісіріп аламыз. Кремін дайындайтын боламыз. Творожный сыр және де қант ұнтағы немесе қантты қосып миксерлейміз. Дәл осылай творожный сырды жақсылап миксерлеп алатын болсақ, креміміз біркелкі әдемі болып шығады. Миксерлеп болған соң енді салқын 33 немесе 35% сливкиді қосып миксерлейміз. Креміміз толықтай өз формасын ұстағанша миксерлейміз. Осымен біздің креміміз дайын болды. Кремімізді кондитер қапшығына құямыз және де өзіңізге ұнайтын кез келген насадканы пайдалансаңыздар болады. Біздің корждарымыз міне дәл осылай пісіп шықты. Енді толықтай суыған соң размерлері сәйкес келетін бөлігіне біріктіреміз. Енді дәл видеодағыдай етіп пирожныйларымызды жинаймыз, ортасына және де бетіне крем құямыз. Бетіне крем құю ол міндетті емес, сондықтан өз қалауыңызша құймасаңыздар да болады. Енді дайын болған пирожныйларымыздың бетіне кез келген жемістерді пайдаланып, немесе жай ғана қант ұнтағын сеуіп ұсынамыз. Осымен вупипай пирожныйы дайын. Каналға тіркеліп, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар.